Қазақстанда шамамен 140 миллиард теңгеге спутниктерді шығару жоспарланып отыр. Бұл туралы Қазақстан ғарыш сапары хабарлады. 2030 жылға дейінгі жаңартылған даму жоспарына сәйкес еліміз ішкі нарыққа арналған ғарыш аппараттарын құрастырып шығарады. Бұл жоғары және орташа айырымдағы сондай-ақ күніне кемінде бір рет спутниктік суретке түсіру мүмкіндігі бар. Жерді қашықтан зондтаушы зымырандар. Нәтижесінде Каз-Иосат 2 және Каз-Иосат 1 ауыстырылады. Сонымен қатар шағын спутниктерді шығаруда жоспарда бар. Бұл мақсаттарға жеке инвестициялар тартылмақ. Тағы бір айта кетерлігі, осы жылы технологияларды сынау және ұшу мүмкіндіктерін қамтамасыз ету жұмыстары басталады. Ал 2024 жылдан шағын және өндіріске шығу мақсат етілген. Сондай-ақ Қазақстан халықаралық тапсырыс берушілерге ғарыш аппараттарын әзірлеуге арналған құрамдас бөліктерге жеткізуге және өңдеу қызметтерін ұсынуға қатысады.